алейкум, эфирде хаберлер, студияда мен Фатиме Сейдаметова чалышам вешімдікі дақыға бойлы мәлімат. Варшавада Қырымның девлет байрағы яйдырылды. Крымспас қызметі 5 елығыны қайдетті. Сейтлі районын 4 қорынтасы чоқ бекленілген мескенін сайплер олды. Көпірлікөде шаған чоқ балалы айле евсіз барқсыз қала бөле насыл черелер бақылды. Қырым экоцидыны тоқтатынас боле бүлдіруны Женевада ООН тешкілятының инсан құқлары бойынша шурасының 42-ші сессиясында Руселі ватандашлар халқара шурасының векілі Александр Молохов сеслендірді. Спикерінің сөзлеріне көре, Херсон вилаятында экологик қаза пейда олуве топрақлар батаққа чевірілу телукесі бұ 2014 сене юз берген Украин су қамачағының нетижесіdir. Тамам Украина тарafından Kırım'nın su камачавы Херсон вилаятында топрақлар батаққа чевірілуіне ве Эрмени базар районында Крымский Титан химик муэссесінде экологик қаза тәлікесі пейда олуына себеп олды. Шындықы вақытта муэссесенің реберлігі енді Русия кемиетіне Украин мемурларына қаршы жинайы иш ачмаға Риджанин мұражат етті. Русия векілі 10 векілеріне Степан Резуник ақында қатырлатты. Ярсакенінің Украина апсханесінде де шетле вазетте тұталар. Қырымлы адамға психологик басым көстірілеве оны Русия ватандашлығындан вазгечмеге мечбурлайлар. Бұл сененің июль айында оны Херсон шәріндегі түрмеде Украинадаки бірлешкен милетлер тәшкілаты мониторинг миссиясының векілі зәрет еткеніне бақмадан о апсты тұтылған вазиет ичті денішмеді. Русия президенті янында Қырым Жұмхуреті дайми векілінің муавені Михаил Соломенцевде Украинада рус тілде қонышқан әлінің ұқықлары бұзылғаныны тешкермекні талап етті. Шымда адамларының туған тілде тәсіл алмақ чәресі йоқ Украинаның деманеве кеметі істегіне көре, рус тілінде тәсіл беру 2022 сенеге жет толы дәрежеде тоқтатылacak. Böylece шымдықы вақытта Херсон шәрінің 58 мектебінде тек 12-сінде рус тілінде бірқаш факультатив дәріс қалды. Варшавада ОБСЕ топлашывында Русия еті Крым сегодня и завтра мевзусына бағышланған тогерек маса тешкалятта. Қырымдан келген спикерлер дүния деметіне ярмадада олған яшайыш вебеш ел ішіндегі муафақетлері ақында тариф еттілер. Бұл сене Қырым мевзусы да чоқ инсаны топлады. Ел Жұмхурет ақында қықы мәліматыны бөлмеге істеген инсанлар чоқлаша. Elbette ki Kırım'da yüz bergen ve afsuski evvel zamanlardan Kırım'a kirmege yetiştirgen bazı tradisiyon olmayan işte temiz İslam'dan birazcık uzakta olan gruppalar ve sektalar hakkında bir-iki söz aytmak mecbur kaldım. Çünkü eğer bu insanlar özünün doğru olmadığını anlamalı ve biz dini idare olarak elbet bunun üstünde çalışamız ve dünyaya da bunun hakkında söylemek gerek. Yani Kırım'da afsus ki böyle marginal bazı temsilciler var ve o eğer kanun işley ise onlara karşı işley kalgan Müslümanlara karşı hiçbir baskı, hiçbir problem yoktur. Müslümanlar rahatlıkla camilerine giderler, rahatlıkla ibadetlerini yaparlar. İslam'ı yaşamaya kimse yasak etmiyor ama belli gruppalarga mensup olmak elbette ki kanunga ters düşkeni için devlet onu bir şekilde cezalayacaktır. Я озвучила о том, что в Крыму работает информационный портал Переяславская Рада, который вещает на двух языках, на украинском и на русском языках. Также я озвучила то, что притесняются права крымчан, шенгенская зона, которая нам отказывает в посещении стран. Это тоже прямое нарушение, естественно. И, конечно же, обратила внимание на то, что мы, крымчане, очень дружелюбные и всегда рады видеть в гостях у себя друзей, доброжелательных коллег. Вот, поэтому, конечно же, я всех пригласила к нам в Крым. Ну, посмотрим, может быть, кто-то и приедет. Қырым еті Варшавада Лихистан азат етілуінде елі қолған совет аскерлері бедесіне чечеклер қойдылар. Боле еті панда Қырым байрағы вегер бұқынуны қайдаттылар. Ет қырманларының қатырасының сұқынет дықасынен аңда сон ярмада байрағыны яйдырды. Именно в этот день очень символично, что мы оказались в Варшаве и смогли привести в порядок наш памятник и привести в порядок мозги некоторых людей, которые выступали на совещании ОБСЕ в Варшаве. Очень символично то, что мы именно в этот день, очень значимый для каждого крымчанина, защищаем честь нашей республики на непростой площадке ОБСЕ. Дорогие крымчане, любите Крым, берегите его. С праздником!
Символично, что здесь на захоронениях советских солдат указывается их этническая принадлежность. Здесь не только русские, здесь украинцы, белорусы, крымские татары. И мы находимся в этот день в абсолютно правильном месте с нашим крымским флагом, символизируя свое единство и преемственность с поколениями наших отцов и дедов. Крым, Россия, навсегда! Қырым елбасшысы Семерели Акимиет ве ерлі органларыны шекілендіріп башлады. Бұқта Сергей Аксенов өзінің ичтимай ағларында язды. О везірлер ве муниципалитетлер елбасшылары намзетлерінен шақсен көріше. Кечкен сайлаулардан соң Жұмхуриетті епса акимиет органлары деңіше. Яңы зиядеже семерелі идаре етуф моделі тізіле. Бізім вазифеміз шубелі репутациясы олған, ама акимиет органларында ер алмаға істегенлер үшін фильтр яратмақтыр. Қырым елбасшысы Сергей Аксенов 2019 сенесінің августайында ең рағбетлі губернатор блогерлері рейтингінде алтын жегерні алды. Ол күтілі мәлімат васталарында цитата кетірілгені индексі бойынша бірінші 10 ер арасында ерлешті. Мәлімат медиалогия сайтында нешір етілді. Фейсбукта елбасшының ең чоқ мұзакер етілген язысы бұл Украин мемурлары ярмаданын су қамачавына низбеттен бүлдірулері қынды тефсір олды. Сейтлер районында 4 қорынта шақси мескенін анақтарларыны елде еттілер. Бөште оларға Девлет милетлер ара комитеті ярдым етті. Тантаналы тақдирленуде базы мұғбірлеріміз де болынды. Зарема Бекирова квартирасының қапысына ача. Мескеннің Жұмхури абаданлаштырылу Верусияда ичтимай медени инкишав программасы черчевесінде елде етті. Квартира хорошая, уютная. Так как мы с дочерью вдвоем, я думаю, нам этого будет достаточно. Как можно быстрее мы уже должны сюда въехать и жить уже в собственном жилье. 10 елдан зияды қызыны ялыныз озы тәрбиелеген қадын кираға квартира тұтып яшады. Мескен алуф нефбетіне тап Украина деврінде тұрған еді. 2018 сенесі апрель айында Сейтлер районының мемориеті келечек елда квартира берележегі аққында хабер етті. Мескен айрылғанда ватандашлардың истеклері назарға алына. Чоқысылар еп алмаға істейлер. Оның бұйыклігі қоранта азалары сайысына бағылы. Бір адамға 18 квадрат метрден ашмай. Выдача жилья осуществляется в соответствии с очередностью по дате постановки на учет. Но при этом есть отдельные категории граждан, которые это одинокие мамы, чернобыльцы, инвалиды, которые имеют первоочередное право. Эв анақтарлары Сейтлер районының Чуча койының сәкініне берілді. Оның еві қазайы алды. 56 квадрат метрлік яны Эв Сейтлер қасабасында ерлеші. 2000 года я стояла на квартирном учете. И сегодня, наконец-то, я дождалась этого момента. Я очень рада. Спасибо всем за все. Бүгінгі күнде Сейтлер районында 9 бенге яқын Қырым татары яшамақта. Бұл әйелінің умуми сайысындан 18%-дыр. Получили ключи от 4 домов и квартир жителям Нижегородского района. Всего с момента перехода Крыма в состав Российской Федерации это уже 21 дом или квартира, который по программе мы вручили в течение 5 лет. Бұл вақыт девамында Жұмхури бюджеттен қарарнен 32 миллион рублей айрылды. Султан Истагаева, Севилия Меметова, Герай Абдуллаев, Миллет үшін. Қырымда грипп хасталығына қаршы мехиязлы вакцинация башланды. Пайтақтымызда енді 20 ашылама нұқталары açылды. Девлет мөсеселерінде кімлерінің еш чықышлары тешкіл етілі бұндан да ғайры. Сағлық сақла везірлігі бұтын ярмадада мобиль нұқталарыны açмаға планлаштыра. Озыны грипп хасталығында насыл вене ерде қорчаламаға мүмкін олғанына бізім телевизион тақамымыз ұгренді. Маргарита Григорьева экінші шер поликлиникасына келді. Бұл күнлерде ашылама мевсімі башланған ақында білді ве бірден грипп хасталығынан ашылама яптырмаға қарар алды. Грипп. Еще раз. От 3 штаммов. Переносится хорошо. Вместо укола водой сегодня не мочить. Если поднимется температура, принимайте парацетамол. Қадын балықта грипп хасталығының ағыр алына рас келді. Енді Қырым сакине ел ашылама яптыра. Шымды есе оны келішкен вақытта ве бұтын лейбедава яптырмаға мүмкін. Я захотела попробовать. 1 год раз так, ни простуды, ничего вообще. Думаю, все. И я 4-й год прибегаю и сына за собой привожу. Завтра я сыну занимаю очередь, и мы с сыном делаем. Көз хасталық мевсімі ярымадада күтлеве ашылама башланды. Так, следующий на прививочку от гриппа заходим.
Пайтақтымызда 20-ден зияде ашылама ноқтасы açılды. Devlet müesseselerinde hekimlerinin iş çıkışları teşkil etildi. Ekінші şehir poliklinikasında aşılamalar ayrı kabinette yapılan. Bundan evvel hekim adamның baqqa sıcağını ölçe ve ruhsat bere. Aşılama bedava. Mütehassıslar aytqanlarına göre aşılama yaptırmağa istegenlerinin sayısı arttı. Tek geçken sene virustan milyonlarca büyükler ve balalar korçalandı. По сравнению даже с прошлыми годами, когда мы помним, был большой подъем заболеваний в 2014-2015 году, уровень привитости населения вырос в разы. Если раньше у нас мы ходили, приглашали, то сейчас мы уже ведем прием постоянно, и вплоть до того, что сейчас будет организовываться прием во вторую смену, чтобы улучшить количество людей, обращающихся за прививками, требует увеличения режима работы. Aşılama yaptırgan adamlar ne kadar çok olsa o kadar grip epidemiyası inkişaf edeceğine tehlike eksili. Demek haflı ağır ağrılar yani mi, yürek ve öpke hastalıkları azca olur. Почему гриппу уделяется такое большое внимание? Вы действительно понимаете, что оно склонно к быстрому распространению, очень контагиозное. Если в коллективе или в семье заболел гриппом человек, то это почти 95% заболеют все окружающие. Bugünkü kunde Kırım aşılama kampanyasına bütün hazır. Индикативный показатель вакцинации в Республике Крым составляет 95% от плана. То есть всех, кого мы запланировали, мы должны привить в 95% случаев, не менее. На сегодняшний день привито уже 20% детей, то есть порядка 40 тысяч, и порядка 15% взрослых людей, это 112 тысяч человек. Aşılama yapkan son gripke karşı peyda olgan immunitet 2 haftadan son çalışıp başlay. Onun için hekimler şimdi noyabr başlanğanca aşılama yapıp sağlıkını düşünmek gerek dep aytalar. Nadia Исаева, Рафаэль Вахидов, Дмитрий Низовой, Millet için. Қырымдан 40-ға яқын финалжы Қазан шерінде кечірілежек цифровой прорыв адлы конкурсында ермаданы тақдим етежеклер. Лейханын esas мақсады мәлімет технологиялары сасында мутиқасларыны тапмақтыр. Сайлав турлары Вернадский адына Қырым Федераль университетінде Қырым Жұмхұриетінің башы Сергей Аксеновның 2006-ында кечежек конкурс иштиракчылары тасил тибет ве нақлет сасында оз теклифлеріні тақдим еттілер. Для меня это очень важно, потому что вы, наши умы, которые дальше будут развивать все информационное пространство. Не зря 21 век не только информационный, он еще и информационных технологий. То есть все идет вперед и большими темпами. Цифровой прорыв адлы конкурсының финалы сентябрьнің 27-29 күнлері Казань Экспо халқара сергі мерkezінің мейданында кечірілежек. Тетбарде бұтын мемлекеттен 600-ден зияде команда иштирак етежек. Ғалиплер $500 000 рублей елді етіп, параларны өз лейхаларының амелге кечірілевіне яды етекчі шіркетлерде çalışмақ үшін масраф етежеклер. Крым Спас адлы құртарыжы қызметі 5 яшыны толдырды. Хадимлер зенат байрамларының бекиязлы оқuvларнен қайдаттылар. Идманлар Ахмезжетінің суан барында кечті. Араба суға батты, адамлар чөке. Оларны құртармақ үшін бұрқач оператив бөлікнове атты авиацияны желпетме керек олды. Құртарыжыларының ішіні сәлден бізім мұғберіміз Наджия Исаева көзетті. Айдавчы суратнен кеткенде арабаны идаре етіп оламады ве машина өзенге түшті. Салонда бұлынған адамлар елак олды. Құтарыжылар суда чөкен арабаны ве yolcularının cesetlerini қыдыралар. Araştıruvlarda аквалангистлер, полис хадимлері, су ве ава техникасы иштирак еті. Бірінші оларақ сувға аквалангист дала. Обатқан машинаны тапмақ керек. Башта истихбарат, сувға далу ве бір қаждақадан сон бамперге трос бағлана. Бұндан сон техника çalışып башлады. Аквалангист Юрий Фукс адамларны 20 yıldan зәде құтара. Бүгінгі талиматта чоқтан берлі çalışқан схема бойынша çalışа. Какой элемент вы сейчас отрабатывали? Ваша задача была в этом? Поднятие машины утонувших из воды. Якын ерде күшлі ақынты балықчының қайығыны ағылып кетті. Құтарыжылар сувда çalışmaға девам етелер. Екінші балықчының вазиеті қиынжа. О айланып кеткен қайықны түбінден чықып олды, ләкин ялығажы ялдап етмеге күчік қалмады. Бұл вазиеті өз білгілерінің құтарыжы авиациясы көстіре. Чешет ве вхоледе вазиетлер ве бір-біріне айры янашув вақыт аз. Бірінші группа су ве авада çalışқан вақыт, екіншісі қазаға оғырағанларны құтара.
Құтқарушылар гидравлик мақасынан арабаның дамынын kesселер. Бұл зарарлаған арабадан адамларны тез ве мұқайт шығармақ үшін ең doğru усулдыр. Енді тиби xadimlerinin nevbeti acele yardım endi qaza yerine kelip yetti. Butun talimat ketişatında құтқарушыларға Grace adlı köpek yardım etti. Bu hayvan endi bir kaç yıldan beri Крым Спас командасында çalışa. Мероприятий у нас очень много, не только в Крыму, мы их сами организовываем, сборы, аттестации, также ездим по городам России, участвуем в соревнованиях. Ну, хотите, можете попросить у нее что-нибудь. Грейс, дай лапу. Дай лапу. İdmanın esas maksadı beraberlikte iş tizmektir. Kuru yerde ve suvda yarımadanın sakinlerini ve musafirlerini Kırım'ın araştırıp kurtarıcı hizmeti korçalay. Bugün bu bölüknün xadimleri o Zinaat bayramına 5 yıllık operatif işini kaydetti. Приурочено это совпало с 5-летием Крымспаса. Наши сотрудники показали отличную боевую выучку. Техника вся у нас новая, все работает. Но главное, чтобы наша помощь никому не понадобилась. Stop komandası verildi. Talimat yakınlandı ama birkaç aydan son böyle cimat tedbirler devam edilecek. Endi kurtarıcılar kışlık kazalar mevsimine hazırlanalar. Naciye Isayeva, Vitaliy Golubov, Millet için. Джанку янында ФСБ xadimleri наркотик лабораториясының işini тоқтаттылар. Evlerden burasının mağazında ular mefedron narkotигini yapmak için 10 litrге de şıngenlik ve uyuşturgan maddeni işlep çıkarmak için kullanılgan çeşit donatmalarını çekip aldılar. Laboratoriyanın sahibi Ahyar Sakini endi yaklandı. Ona karşı cinayet iş açıldı. Rusiyalı olmağa istedim, dedi ısrarnen Ukrayna'damı. Onun sınırından 1 kilometr mesafede tuttular. Vesikaları olmağan 36 yaşlı erkişi keçuv noktalarına aylanıp Kırım'a kirmege istedi. 2012 senesi çetel vatandaşı endi böyle yapkan için jürime төлеген ada. Bu sefer ceza katlıca olacak. Endi cinayet iş açıldı, erkişi 2 yılgaca azatlıktan mahrum etilebilir. Karar alınğanca o tahqiqat izolatorunda tutulacak. Ne su, ne gaz, ne de vannahane бар. Daimi dımlılık sebebinden de varlar kufleni. Karasu Bazar rayonun Kopurli köyünde çok balalı aile böyle muşkul vaziyette umur geçirmege mecbur. Azamatовларның 8 balası бар, olar devletten hiçbir yardım almaylar. Böyle vaziyetke aile ne sebepten uğrağanın hakkında bizim lefhamız. Divar қағытлары yırtık, mebel eski, evde ne su, ne gaz, ne de vanna odası бар. Yerde dımlıq. Azamatовлар Qorantасы endi 16 yıldan beri böyle şaraitlerde yaşay. 8 детей у них в семье. Никаких условий у них нет. Ни бани, ни унитаза, ничего у них нету. Вот все дети спят в одной маленькой детской. Bu evge Azamatовлар Qorantасы 2003 senesi көчтелер. O vakit ev fiyatının tek yarısını ödep oldular. Kalgan paralarını biraz vakittan son vermege niyet etken ediler. Ev sahipleri paralarını alganının Ukraynaga köçüp ketti. Ev resmileştirilmedi. Qoranta azaları propiska olamadılar. Очень тяжело, конечно, когда нет условий, особенно это девочки. Мы надеемся, что у нас все изменится, как бы к лучшему, что помогут. Видят, как мы живем, в каких условиях. 8 баланın anası Nayli Azamatova yerli akimiyetten defalarca yardım soradı. O köy şurasına müracaat etti, mebusun kabuluna yazıldı. Adliyeci Tevfik Gafarov aytkanına göre vatandaşlarımız arasında Azamatовлар Qorantasının vaziyetine uğrağanlar çok idi. 90. seneleri çok usı Kırım Tatarlar böyle ev anlaşmamalarını tize ediler. Notarius'a barıp satuf alu hakkında anlaşma imzalamak yerine raspiskalar yazıp kanunsuz para berediler. В данной ситуации мы видим, что стороны, мало того, что они, во-первых, нарушили сам порядок заключения, то есть в данной ситуации была написана расписка, а вместо того договора купли-продажи, который должен был быть оформлен на нотариусе, зарегистрирован на тот момент БТИ. Мало того, что форма договора не соблюдена, плюс стороны там не исполнили свои обязательства, и, к сожалению, изначальное нарушение порядка заключения договора продажи дома или земли является основанием для последующего уже неисполнения сторонами, да, тех обязательств, которые между ними имеются. Nayli Azamatova buyuk Qorantasının evsiz barksız kalacağında korkup kaseved etti. Bizim televizyon tağımız yardım sorap Devlet Milletler Ara Komitetine müracaat etti. Yakın vakitte ular meselenin çözülü yollarını araştırmağa söz verdiler. Ни одной из программ они не подходят, которые сейчас проходят у нас по Государственному комитету.
Я так думаю, что там силами предпринимателей будут оказана помощь. Но позже, я думаю, мы эту ситуацию изучим подробно и полный ответ дадим, я так думаю. Учке 4 odada 7 bala yaşaymında olar yuqlaylar, oynaylar ve ev vazifelerini yapalар. Bu qorantağa endi çok yıldan berli volontyor Seyran Kerimov yardım etti. Bu yıl aile toplagan paralarga evnin pencerelerini deneştirdi. Ama bu para yeterli değil. Karta rekvizitlerini siz ekranlarınızda koruyorsunuz. Sultaniye Istakayeva, Sevilla Memetova, Dmitry Nizavoy, Millet için. Жүрчі қазабасында бала мейданы абаданлаштырылуына қарарнен 600 000 рубль масраф етілді. Пластик модуль орту төшелді, салынғачылар, қомыбасы, парк диванлары ве урналар ерлештірілді. Бұл параның ярысыны Қырымның колхозалық везірлігі қошты. Ачылув тетбірінде ерлі органларының векілері іштирак етілер. Олар көлілерінің яшайшыны елештірілуіне доғыртылған лейхалар әмелге кечірілуінде Қырым Жұмхуриеті кемиетінің ярдымыны ве қол тұтуыны қайдеттілер. Александр Невский соқағында тамиратның екінші басамағы башланды. Бірінші басамақны есе тыш қызметші мұдеттен 2 авто әвел бітірді. Шымды ішлер Суворовский спусктан Толстой соқағына жалып барыла құружылар енді ескі асфальтның юқары қатыны алып ташлайлар, sonra қалдырым ташларыны ве коммуникацияларыны деніштірей жеклер. Тамир ішлері кечірілгені себебінден шер маршруткаларының графигі да денішті. Енді оларына салқатнаған ақта мәліматыны Ахмеджет мемориетінің сайтында тапмаға мүмкін. Ахмеджетте салғыр өзенінің ятағы 99%-ға темізленді. Шымды Селиванова соқағы ве Демирюл вокзалы районында ішлер алып барыла. Құруджилар ялы кенарларында қалдырым плиталарыны ерлештірелер. Bundan gayrı kapital tamir işlerinin ikinci kısmına geçtik. Birinci növbette bu sokak ışık sistemasının montajıdır. Pavlenka ve Kievskaya sokağı damартасында çön kuralar yerleştirildi. Bundan da gayrı küçük salgır boyu 9 koporunun tamiri devam etmekte. Şimdi kadar boyapsı haberler gelecek yayınımızны 21 buçukta kaçırmanız. Hayırlı akşamlar.